Қазақстанда жемқорлардың есебіне 70 мектеп салынады. Бұл туралы ЛС агенттігінің сайтында жазылды. Білім ұялары жыл соңына дейін салынуы тиіс. Оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтың айтуынша, арасында жаңадан салынатыны да, құрылысын аяқтау қажет нысандар да бар. Бұл мақсатқа жемқорлардан тәркіленіп алынған 100 миллиард теңге бағытталады. Биыл сыбайлас жемқорлардың ақшасына 70-тен астам мектеп салынады. Бұл үшін құжаттар қазірдің өзінде бар, бізде тізімде де бар. Бірер күні бұл тізімге қолдау көрсетіліп, осы мектептердің құрылысын қаржыландыру басталады. Барлық 20 өңір қамтылмақ.